КНБ, яғни Ұлттық қауіпсіздік комитетінде жұмыс жасау үшін не істеу керек? Халықта мынадай ұғым бар. КНБ-да тек қана әскери адамдар жұмыс жасайды деген. КНБ-да тек қана әскери адамдар емес, сонымен қатар дәрігерлер, программистер, журналистер, дін өкілі адамдары және де тағы да басқа мамандар жұмыс жасай алады. Яғни сіздің бакалаврда қандай мамандық оқығаныңыз маңызды емес, КНБ-да әскериден басқа мамандықтар да жұмыс жасай алады. КНБ-ға жұмысқа қабылдау үшін екі кезең болады. Бірінші кезең – іріктеу. Жоғары оқу орнының бітірген дипломыңызды тапсырасыз және университетте оқыған орташа балыңыз 2.167-ден төмен болмауы керек. Екінші кезең – іріктелген адамдар арасында конкурс. Кандидаттар мынадай конкурстық рәсімдерден өтеді. Жазбаша сөйлеу дағдыларын тексеру. Саясаттану бойынша білімдерін тексеру. Дене дайындығын тексеру. Ерлерге 3000 метр, 100 метрге жүгіру, бел темірде тартылу. Ал әйелдерге 1000 метр, 100 метрге жүгіру, кешенді күштік жаттығу. Кәсіби құзыреттілік деңгейін бағалау және медициналық куәландыру. Осы екі кезеңді өтіп, конкурстан жеңсеңіз, КНБ магистратурасына түсіп, әрі қарай сонда жұмыс жасайсыз.